Нөмірі 996 есепте теңсіздікті шешіндер және оның шешімдері болатын бүтін сандар жиынын жазыңдар дейді. Енді теңсіздікті шешейік бірінші, одан кейін бүтін сандар жиынын жазамыз. Енді кіші болған кезде біз мынаны минус 7 кіші немесе тең 4х қосылған 1 кіші 7-ден. А кіші немесе тең емес, тек қана кіші болады. Енді бірді өткізген кезде минус 7 минус 1 кіші 4х 7 азайтылған 1, сонда минус 8 кіші 4х кіші 6 болады. Енді 4-ке бөліп шығатын болсақ, минус 2 мына жерде 1,5 болады. Минус 2 мен 1,5-тің арасындағы бүтін сандар ол бізде минус 1 болады, 0 болады және 1 болады. Бүтін сандар. Мына жерде минус 2,5 кіші х плюс 1 кіші плюс 2,5. Енді минус 2,5 минус 1 х 2,5 минус 1. Сонда минус 3,5 кіші х кіші 1,5. Минус 3,5 пен 1,5-тің арасында бүтін сандар ол минус 3, минус 2, минус 1, 0 және 1. Енді мына жақта 2 қосылған, мына жерде жазамыз, минус 7 кіші 2 қосылған 3х кіші 7. Минус 7 минус 2 кіші 3х 7 азайтылған 2. Сонда мына жерде минус 9 кіші 3х кіші болады 5. Енді 3-ке бөліп шығатын болсақ, минус 9 3-ке бөлетін болсақ, минус 3 болады. Мына жерде 5 3-ке бөлетін болсақ, 1,3 болады. Сонда бұның арасындағы бүтін сандар ол бізде болады минус 2, минус 1, 0 және 1. Ал 2 бұл аралыққа кірмейді, иә? Мына үтір нүкте деген сөз мынаның арасында. Енді мына жақта екіншісінде минус 4 кіші немесе тең 2х плюс 3 кіші немесе тең 4. 4. Енді минус 4 минус 3 кіші немесе тең 2х кіші немесе тең 4 азайтылған 3. Минус 7 кіші немесе тең 2х кіші немесе тең 1. Енді 2-ке бөліп шығатын болсақ, минус 3,5 кіші немесе тең 0,5 болады. Енді бұл аралықтағы бүтін сандар минус 3, минус 2, минус 1 және 0. 1 бұл аралыққа кірмейді. Енді мына жерден минус 3 кіші немесе тең 2х минус 5 кіші немесе тең 3. Минус 3 плюс 5 кіші немесе тең 2х кіші немесе тең 3 плюс 5. 2 кіші немесе тең 2х кіші немесе тең 8. Енді 2-ке бөліп жіберетін болсақ, 1 кіші немесе тең мына жерде 4. Кіші немесе тең болған кезде бұл барлығы мына аралықтың шетінде нүктелерде кіреді. 1, 2, 3, 4 деген бүтін сандар жиыны болады. Енді қараймыз, бұл бүтін сандар жиынының барлығын мынандай фигуралы жақшамен белгілеп қойсақ болады. Мынаны да фигуралы жақшамен белгілеп қоямыз, мынаны да фигуралы жақшамен және мына жердегілерді де фигуралы жақшамен белгілеп қоямыз. Енді соңғы алтыншысында минус 8 кіші немесе тең 2 минус 5х кіші немесе тең 8. Енді минус 8 минус 2, мына жерде минус 5х кіші немесе тең 8 азайтылған 2. Минус 10 кіші немесе тең минус 5х кіші немесе тең 6 болады. Минусқа бөліп жерген кезде белгісіздің қасында, онда бізде ауысады. Минус 10-ды бөлетін болсақ 2 болады. Мына жерде 6-ны бөлетін болсақ минус 1,2. Сонда аралық минус 1,2-ден бастап 2-ге дейін. Бұл аралықтағы бүтін сандар ол минус 1, 0, 1 және 2-нің өзін қоса алған кездегі аралық болады. Мұқият қарап шығамыз, барлығын салыстырамыз, тексереміз және мүмкін болса өзімізді тексеріп көреміз, шығарып сонда жақсы түсінеміз.